Құрметті Ләззат Әуезханова және әріптестер, бүгін Жетісу ауданының білім бөлімінің атқарылған жұмыстарының есебін сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Білім – ғылымның іргетасы және мемлекет дамуының алтын арқауы дейтін болсақ, мектеп білімнің қайнар көзі. Еліміздің тірегі болашағы болып саналатын өскелең ұрпағымыздың сапалы білім алып, саналы азамат болып шығуы өмірлік қағидатымыз болып саналады. Жетісу ауданында 21 жалпы орта білім ұйымы жұмыс істейді. Жаңа үлгідегі 6 мектеп және 15 жалпы білім беретін мектеп, қазақ тілінде оқытатын 7 мектеп, орыс тілінде оқытатын 5 мектеп, қазақ және орыс тілдерінде оқытатын 8 мектеп, ұйғыр тілінде оқытатын 1 мектеп жұмыс жасайды. СВОТ талдау негізінде ауданның жүйелі оқу-тәрбие жұмысын қамтамасыз ету үшін келесі мақсат міндеттерді айқындадық. Мақсаты – қашықтан оқыту жағдайында мемлекеттік стандарт бағдарламасының орындалуы мен білім сапасын қамтамасыз етудегі мектеп менеджментін арттыру, бөлінген көшбасшылықты жүзеге асыру. Міндеттері – қашықтан оқу жағдайындағы әр мектептің негізгі мәселелерін анықтау, педагогтардың кәсіби құзыреттілігін арттыру, оқушылар біліміндегі олқылықтарды жою бойынша іс-шараларды қабылдау, мектепшілік бақылауды күшейту. Ауданның барлық мектептері ашық бюджет жобасы аясында қаржылық есептерін мектеп сайттары мен ашық бюджеттің интерактивті картасына орналастырып отырады. 2020 жылдың қыркүйек айынан бастап, жан басына шаққанда қаржыландыруға байланысты аудан мектептерінің жылдық бюджеті 6 миллиард 184 486 мыңнан 9 миллиард 130 875 мыңға артты. Ұсыныстар. 1. Бюджеттің ашықтығын қамтамасыз ету. 2. Мектептердің материалдық-техникалық базасын нығайту. 3. Мұғалімдердің нәтижесіне сәйкес сыйақы тағайындаудың ашықтығын қамтамасыз ету. Келесі педагогтардың сапалық құрамына тоқталатын болсам, 2019 жылғы мұғалімдердің санаттары 2019-2020 жылда едәуір өскен. Педагог шебер 2019 жылы 0 болса, 20 жылы 25 мұғалім өткен. Педагог зерттеуші 297-ден 469-ға, педагог сарапшы 136-дан 217-ге, педагог модератор 170-тен 305 мұғалімге өскен. Келесі, оқушы контингенті мен оқу сапасының көрсеткішінің нәтижесі. Оқушы саны 2017-2018 оқу жылдарында 23937 баланы құраса, 2019-2020 оқу жылында 25281 баланы құраған. Бүгінгі таңда ауданымызда 27730 бала бар. Білім сапасына келетін болсақ, осы 2017-2018 оқу жылдарында 59% көрсеткен болса, 2018-2019 оқу жылында 61% құраған. 2019 және 20 оқу жылында 63.2% құраған. Жалпы оқу сапасы тұрақты деңгейде сақталған, бала саны жылдан жылға өскен. Қалалық олимпиадаға тоқталатын болсам, соңғы 3 жылды салыстырғанда 2017-2018 оқу жылында 59 оқушы пәндік олимпиадаға қатысып, жүлделі орындарға ие болса, 18-19 оқу жылында 41 оқушы, 19-20 оқу жылында 36 бала пәндік олимпиададан жүлделі орындарды иемденген. Салыстырмалы түрде келгенде, соңғы жылдары алдыңғы жылға қарағанда олимпиаданың жүлделі орын алуы азайған. Республикалық олимпиадаға соңғы 3 жылдың ішінде 18 жылы 1 оқушы қатысқан болса, 19 жылы 4 оқушы, 20 оқу жылында 6 оқушы республикалық олимпиадаға жолдама алған. Қалалық және республикалық ғылыми жобалар бойынша салыстырмалы түрде 17-18 жылы 48 оқушы, 18-19 жылы 79 оқушы, 19-20 жылы 95 оқушыны құрайды. Республикалық ғылыми жобадан соңғы 3 жылда 5-5 оқушыдан қатысқан. Дарынды шәкірт білікті ұстаздан дегеле аудан бойынша дарынды оқушылармен жүргізілген жұмыстардың нәтижесі
жыл сайын салыстырмалы түрде шығарылып, аудан көлемінде талданып, нәтижелер мен кемшіліктер көрсетіліп отырады. Бұл жұмыста өз нәтижесін беріп келеді. Ұсыныстар. Бірінші, дарынды оқушылардың нәтижесін арттыру. Екінші, олимпиадалық резервтегі оқушылардың санын арттыру. Үшінші, жаратылыстану бағыты бойынша олимпиаданың нәтижесін көтеру. Төртінші, ағылшын тілінде оқушылардың еркін сөйлеуін дамыту. Сонымен қатар ауданның оқушылары қалалық республикалық оқуларға қатыса отырып, жүлделі орындарды иемденді. Назарларыңызды экранға аударуларыңызды сұраймын. Және ауданның көптеген оқушылары елбасы медалімен марапатталды. Мұғалімдердің кәсіби дамуын жоспарлау, жұмыс нәтижелігін бақылау мен бағалау, коучинг пен тәлімгерлікті басқару мен жүргізу, бірлескен жұмысты және бірлескен оқуды ұйымдастыру арқылы білім сапасының артуын дамытуда. Тәжірибемен алмасу кәсіби қажеттілік болып табылады. Осы орайда аудандағы аралас және орыс тілді мектептердегі мемлекеттік тілдің оқытылу сапасын арттыру мақсатында Шамшырақ педагогтардың шығармашылық қоғамдастығы құрылды. Үйрете жүріп, үйрену қағидатын ұстанған аудан мұғалімдері жаңартылған білім беру бағдарламасының талаптарына байланысты туындаған қиындықтар мен кедергілерді шешуге үлкен септігін тигізді. Қоғамдастық желілік жұмысы 2017-18 оқу жылынан бастап арнайы бекітілген кесте бойынша 20 жылдың наурыз айына дейін әр сенбі сайын Жетісу ауданындағы барлық мектептерде іс тәжірибе алмасу семинарлары ұйымдастырылып отырды. 2019-2020 жылдары бірнеше рет қала деңгейінде іс тәжірибе алмасу семинарлары ұйымдастырылды. Қалалық және республикалық деңгейде бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланды. Ауданымыздағы нөмір 148-ші, 177-ші, 57-ші жетекші мектептер аудан мектептеріндегі көш басшылықты дамыту бағытындағы жұмыстарға сараптау, талдау, болашаққа жоспарлау, бірлескен жоспарлардың мүмкіндіктері мен қиыншылықтарын шешу жолдарына бағыт-бағдар беріп отырды. Аудан бойынша 3 жобаны қолға алған болатығымыз, оның бірі қазақ тілінен беретін орыс мектебіндегі мұғалімдердің Шамшырақ қоғамдастығы, келесі ағылшын тілі пәнінің мұғалімдерінің арасындағы Mr. Bart's English орталығымен бірлескен меморандумдағы жұмыстарымыз, үшінші мансап орталығымен жасаған біздің жобаларымыз. Өскелең ұрпақтың ағылшын тілін игеруі заман талабы. Осы мақсатта аудан көлемінде оқушылардың ағылшын тілінде еркін сөйлеуін, ағылшын тілі мұғалімдерінің кәсіби деңгейін арттыру бағытында Mr. Bart's English білім беру орталығымен меморандумға қол қойылып, мұғалімдерге әдістемелік көмек ретінде шеберлік қоғамдастық құрылды. Мектеп басшыларымен және ағылшын тілі мұғалімдерімен қашықтан оқыту жағдайындағы білім сапасын қамтамасыз ету мәселесі бойынша кездесулер өткізілді. Осы кездесудің нәтижесінде қазіргі уақытта 7-ші сынып оқушыларының ағылшын тілінде еркін сөйлеуін дамыту бойынша тегін сабақтар өтуде. Сонымен қатар оқушылар арасында Brain Battle интеллектуалдық ойыны өткізілді. Келесі аудандық білім беру ұйымдарының кадр мәселесін шешу мақсатында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің мансап орталығымен меморандумға қол қойылған. Экранда әр жылғы студенттердің саны көрсетілген. Жоғарғы оқу орындары мен мектептер арасындағы байланысты күшейту барысында Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Тахир Оспанұлы Балықбаевтың қатысуымен 43-ші мектепте сабақтар өтті. Қалалық ақылды сабақ «Умный урок» жобасына аудан бойынша 13 мұғалім қатысып, қалалық шеберлік сағаттар жобасына 8 мұғалім қатысып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Ұсыныстар. Бірінші, педагог шеберлер ұстаздардың санын арттыру. Екінші, тәжірибелі мұғалімдердің іс тәжірибесін таратуды жалғастыру. Үшінші, педагогикалық шеберлік ұйымдарының санын арттыру. Үздік педагог, үздік педагогикалық ұжым,
орта білім беретін үздік ұйым сияқты байқауларға алдын ала алқа мәжілісінде талқыланып мектептер ұсынылады. Соның нәтижесінде ауданымыздағы мектептер жүлделі орындарды иемденіп келеді. Үздік педагогикалық ұжым байқауына қатысып 148-ші, 101-ші, 110-ші мектеп, 177-ші мектептер орын алған болатын. Орта білім беретін үздік ұйым байқауында 2017 жылы 148-ші мектеп гимназия, 2020 жылы 177-ші мектептер орын алған болатын. Республикалық үздік педагог байқауының жеңімпаздарын экраннан көрулеріңізді ұсынамын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында электронды дәуірдегі дәстүрлі кітапхананың ағартушылық рөліне тоқталып, мектеп кітапханаларындағы кітап қорына жаңартулар мен толықтырулар енгізудің аса маңызды екенін атап айтқан еді. Осыған орай ауданымыздағы мектеп кітапханаларын қайта жаңғырту мен оқушыларды кітап оқуға баулу мақсатындағы республикалық оқуға құштар мектеп жобасы өз жұмысын бастады. Тәрбие жұмысына тоқталатын болсақ, қашықтан оқыту барысында ауданымыздың оқушылары қалалық республикалық жарыстарға қатысып, бас жүлдені жеңіп алып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Атап айтатын болсақ, ұлы жеңістің 75 жылдығына орай, тәуелсіздік мерекесіне орай, қала күніне орай өткізілген суреттер байқауында дауыс жинау арқылы бас жүлдені иеленіп, қанжығамызға 4 планшет байладық. Сонымен қатар 21-ші республикалық абай оқуларында жүлделі 2 орынды, Ақберен 7-ші республикалық өнер байқауында 3 орынды, республикалық орақ тілді оразалы байқауында бас жүлдені, республикалық Қазақстан балалары шексіз әлемде атты кинофестиваль конкурсында жүлделі 3 орынды және қазіргі таңда өтіп жатқан республикалық 21-ші ғасыр көшбасшысы интеллектуалды байқауының бірінші этап жеңімпазы атанып, екінші этапқа жолдама алды. Балалардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында ауданымызда қосымша үйірмелер мен спорттық секциялар ашылды. Аудан әкімінің қолдауымен жекпе-жек орталығы және домбыра мектепке қосылды. Қосымша мектептерде шахмат, тоғызқұмалақ, асық ату, домбыра үйірмесі және робототехника үйірмелері іске қосылды. Ауданымызда орын тапшылығы бар. Сол мақсатта қазіргі таңда 57-ші, 102-ші, 177-ші жалпы білім беретін мектептерде қосымша жапсырма құрылыстары жүргізілуде. Сонымен қатар 112-ші, 148-ші, 103-ші мектептерде барлығы 850 орындыққа арналған қосымша жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Және 80-ші, 129-ші мектептерде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Қазақстан Республикасы президентінің халық үніне құлақ асатын үкімет концепциясын жүзеге асыру мақсатында барлық 21 мектептің директорларының және мектептің Instagram, Facebook парақшалары ашылған. Онда мектептің ата-аналары тіркелген. Барлық мектеп директорлары ата-аналар тарапынан түскен сұрақтар мен өтініштерін дер кезінде қарап, жауаптарын береді. Мектеп директорлары өздерінің ұялы телефондарын ата-аналар чаттарына жіберген. Барлық ата-аналардың тікелей мектеп директорларына хабарласу мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар, Жетісу аудандық мектептерінде директорлық сенбі ата-аналардың дауысы атты қалалық жобаның онлайн кездесулер кестесі бойынша өтіліп жатқандығын мәлімдегім келеді. 20 ақпаннан бастап бүгінгі таңға дейін 8 онлайн кездесу өткізілді. Осы кездесу барысында ата-аналар өздерінің көкейдесі сұрақтарын қойып, директорлардан жауабын алуда. Оқу-тәрбие үдерісінде анықталған кері әсерлер. Білім беру мекемелеріндегі оқушыларды білім берумен қамтамасыз етуде бір қатар мектептерде оқушы орындарының жетіспеушілігі туындады. Білім беру ұйымдар арасында білім сапасы бойынша алшақтықтар орын алды. Бір қатар мектептерде дарынды балаларды анықтау және олармен жүйелі жұмыс түрлерін жүргізу қажеттіліктері анықталмаған. Екінші ауысымдағы оқушылар санының көптігі әсіресе 7-ші сыныптардың екінші ауысымда оқуы орын алады. Жетісу аудандық білім бөлімі
білім берудің қолжетімділігін және білім сапасын көтеру мақсатында төмендегіндей міндеттерді басымдылыққа қойды. Бірінші, әрбір бала үшін білім берудің қолжетімділігін және сапалы білім алуын қамтамасыз ету. Екінші, дарынды оқушыларды қолдау, олимпиадалық үрдісті, олимпиадалық резервті нығайту. Үшінші, жоғары деңгейлі азаматтық ұстанымдары қалыптасқан патриот тұлғалар қалыптастыруды күшейту. Төртінші, балаларға ұсынылатын ақысыз негіздегі қосымша сабақ үйірмелерді көбейту. Бесінші, номер 177-ші және номер 108-ші жалпы білім беретін мектептерді жетістіктеріне сәйкес жаңа типті мектеп мәртебесін беруге ұсыну. Сөз соңын қорытындылай келгенде, ұрпағы білімді халықтың болашағы бұлыңғыр болмайды дегендей, өскелең жас ұрпаққа мән мағыналы, өнегелі тәрбие мен білім беру арқылы ғана білім беру жүйесіндегі әлемдік көшке ілесіп, білім шыңын бағындыра аламыз. Осы орайда Жетісу ауданындағы барлық білім беру мекемелерінде оқушының жан-жақты білім алып дамуына бағытталған біршама жұмыстар жүзеге асырылды. Десек те, заманауи білім беру арқылы заманауи мектеп моделін қалыптастыруда және жас ұрпаққа сапалы білім мен саналы тәрбие беруде заманауи өзгерістер мен жаңашыл бастамаларды басты назарға ала отырып, алдағы уақыттағы жоспарланған іс-шараларымыздың жүзеге асуына жаңаша леп, жаңаша серпін беруді басты мақсат етіп отырмыз. Назарларыңызға рахмет!